Өзбекстан билігі үйлену тойлары, адам қайтыс болғанда жасалатын шаралар, мерейтойлар өткізу тәртібін бекітті. Заңды күші бар қаулы алдағы қаңтардан күшіне енеді. Мысалы, үйлену тойын өткізетіндер жергілікті өзін-өзі басқару органын бір жұма бұрын құлағдар етуі керек, немесе 2-3 жеңіл көліктен артық пайдалануға болмайды деген сияқты баптары бар. Ереже Тәжікстанда да бар. Даңғазалық пен ысырап мәселесі бізде де бар. Сосын кредит алып той жасау дәстүрі сіңіп барады. Бірақ тыйым салуға бола ма? Дәл осы мәселе бойынша тыйым бір түрлі адамды мансұқ ету көрінісі сияқты. Екінші жағынан бұл моральдық өктемдік те тәрізді. Алайда проблема өзекті болып барады. Ілінген кілемде жас жұбайлардың есімдерін, аққу бейнелерін мақтамен өрнектеп, палаткада өткізген тойлардың фотокарточкалары жылы жымитады. Осы уақыттың тойлары ше, қазір кейбір тойда шашуға кәмпит емес, телефон лақтырады, тіпті теңге шашады. Одан да пайдалы бір нәрсеге бермей ме дейтіндер бар. Күйгеннен айтылатынын білеміз. Әлеуметтің ашуын туғызған бір оқиғамен тұспа-тұс келсе, тіпті түсінесің. Дегенмен, қауіпті жолға көпір салып беру олардың міндеті емес тек. Тек жетімдерге сөмке таратқан екі жастың әрекетімен параллель қойсақ. Индира Бегайтардың материалы. Дидар мен Лауранның астың асылын ішіп, аттың арғымағын мініп, шалқып жүруге жағдай бар. Бірақ олар еркетота емес. Олар қайырымдылықпен айналысады және оны өмірлік мақсаты еткен. Екеуі мұқтаж адамдарға көмектесіп, ерікті болып жүрген кезде танысты, табысты шаңырақ көтерді. Бізге ең алдымен осындай қайырымдылық жасаған өте ұнайды. Біз ЗАГС-тен шыққаннан кейін ресторанға барған жоқпыз, гулянкаға барған жоқпыз. Біз мүмкіндігі шектеулі интернат мектебіне барып, дастархан жайып, сыйлық сыйлап, сол жақта солармен көңіл көтердік. Біз әр туған күнімізді ресторанда, кафеде, клубта емес, сол интернатта оқитын балалардың қасында, мүмкіндігі шектеулердің қасында көңіл көтеріп, туған күнімізді солардың қасында өткіземіз үнемі. Осылайша қомақты қаржы жұмсап, асыр салып, той жасағанша балаларға бақытты сәт сыйлауды жөн санаған жас жұбайлар интернат тәрбиеленушілеріне сурет салу және жауынгерлік әдістерді меңгеруден тегін сабақ береді. Сонымен қатар жағдайы төмен отбасылардың балаларына каратэ, таэквондо, қол күресі бойынша үйірме ұйымдастырған. Жуырда Жезқазған қаласындағы Оңдасын Түспянов пен Айзат Асанованың да өз тойларында жетімдер мен қарттар үйіне барып, сый-сияпаттарын бергені туралы желіде видео тарады. Балаларға базарлыққа келген қалыңдықтың жылап тұрғанына дейін жұртты сүйсіндірді. Жалпы елімізде жастардың арасында тойдың орнына қайырымдылық жасау әдемі үрдіске айналып бара жатқаны байқалады. Дегенмен даңғойлық дендеп барады. Туған туыс дос-жаранның алдында абырой өсірудің жолы болып қабылданып кеткен тіптен. Атырауда байлығына мастанғандардың шашуға 50 айфон лақтырғанын да көрдік. Байдың малын байқыз қызғанады дейді. Қызғанып тұрған жоқпыз. Тек тойда байлық шашу, мал шашу ол біздің дәстүрімізде, қазақи мінезімізде бар дүние. Мысалы Қадыр Мырза ағамыз қазақ осы деген өлеңде айтады. Қазақ осы мал менен байлықты оңды солды шашу үшін жинаған дейді. Ол сол жаңа сөзім бір дәлелі осы деп айтуға болады. Біз мысалы көп жағдайда үнемшіл боламыз деп сараңдықтың, жомарт боламыз деп ысырапшылдықтың ортасында бір шекарадан өтіп кетеміз. Жомарттығымызды көрсетеміз деп ысырапшылдық жасасам білмей қаламыз. Тапқан ақшасын оңды солды шашпай ақ өзіне де балаларына да шағын ғана той жасаған депутат Омархан Өксікбаев байлық шашумен емес адал іспен бәсекелескеніміз жөн дейді. Қазақта бір тағы жақсы сөз бар: көрпіңе қарап көсіл деген. Сол көрпесіне қарап көсіліп, артыққа жағы қарызға бармай, өзінің барыменен базар қылса батса, сол дұрыс болатын сияқты. Жатыратын жоқ, мен өзімде үйленген кезде біз ешқандай ресторан ішінде болған жоқ, ауылда палаткының ішінде жасағанбыз. Азғантай ғана ағайынменен сол тойымыз көңілді өткен сияқты маған. Сөйтіп той өткізуге болады. Омархан Өксікбаев сияқты үйлену тойын палаткада жасаған миллиондаған жұптар өмірдің небір қиындығын бірге жеңіп, қазір ұрпағының қызығын көріп отыр. Ал біздің уақытта мейрамханада дүркіретіп той жасау үшін несие алып, ақыры бір жылға жетпей ажырасып кетіп жатқан жастар өте көп. Сондықтан ойланарлық нәрсе:
Ысырапшылдық мәселесін көрші өзбек елінің басшысы да көтерген еді. Шавхат Мирзиёев жұртты үйлену тойын қарапайым етіп өткізуге шақырды. Өйткені бұл елде бір тойға кем дегенде 10 мың доллар жұмсалады екен. Ал жылына Өзбекстанда 300 мың той өткізіледі. Өткен аптада Өзбекстанның Сенаты мен Олли Меджлисінің депутаттары заңдық күші бар қаулыны қарады, мақұлдады. Онда тойға шақырылатын қонақтар саны 150-ден аспау керек деп көрсетілген. Құжат 1 қаңтардан бастап күшіне енеді. Өзбекстан Республикасына бұл қаулы керек. Кейбір азаматтар тойдан кейін қарызын өтей алмай, шетелге жұмыс іздеп кетеді. Сосын көп қаржы жұмсалатын тойлардан кейін туыстардың арасында кикілжің пайда болып, қылмыс өсетінін де байқадық. Енді той өткізетін отбасы бір апта бұрын жергілікті басқармаға барып ескертуі тиіс. Жас жұбайлар серуенге шыққан кезінде олар мінетін көлік екеуден аспауы керек. Жерлеу рәсімі де 3 күннен аспайды. Осы талаптар орындалмаса, азаматтар айыппұл төлейді. Өзбек басшысы шенеуніктеріне де тойға баруға тыйым салған. Бірде бір шенеунік мені де қосқанда туған күнге үйлену тойларына бармайды. Мемлекеттік көліктерді шайхана маңында көрген күні жұмыстан шығарам және қылмыстық жауапкершілікке тартам деген. Содан бері өзбек шенеуніктерін ешкім тойда көрмепті. Шенеунікті шектеп тастап кірме деген болмайды. Оның да баласы бар, оның да жағы тойы бар. Ол тойда сонда жағы ол немене тығылып жасау керек па? Баяғыда Андроптың заманында көрпенің астында рақ шет деген заман болып еді. Соған келсін бе? Бізге керегіне оның. Это на усмотрение человека. Пока нам не запретили, так как в Узбекистане. Я түйінің тыйыммен тарқатылмайтыны түсінікті. Мәселе иман мен ізгілікке, рухтың жоғарылығына, байым мен өреге барып тіреледі ау. Даңғазалыққа байланысты мынадай бір штрих. Еліміздегі бала құқықтары жөніндегі уәкіл Аружан Сайын көпке үлгі көрсетті. Конференцияға 65 миллион теңге жұмсауға қарсы болған. Бұл шығында беймезгіл әрі қажетсіз деп санаймын. Мәселен, ұшақта бизнес-класспен ұшып келуге, қымбат отельдерде қондыруға, 300 адамға кешкі асқа, кофе-брейк секілділерге бюджеттен ақша жұмсалмақ. Мемлекеттік органдардан бұл қаражатты Қазақстандағы балалардың шынайы қажеттілігіне бағыттауды сұраймын. Мәселен, флешмобтарды алайық. Бір шараға 10 мың шар кетеді, ал бір шардың құны 600 теңге, яғни 6 миллион теңге көк күшті деген сөз. Ал тойларда шашудың орнына берілген айфонның орташа құны 200 мың теңге деп есептейік. Бұл 200 мың теңгеге кейбір отбасылар бірнеше ай бойы азық түлік алар еді. Үйлену тойларында құны 60 миллион болатын торт жеп, осындай қымбат көйлек киіп, шетелден жұлдыздар шақыру сәнге айналған. Алайда сіздің даңғазалықпен өткізген тойыңызға қарағанда қайырымдылыққа берген соқыр тиын құндырақ. Индира Бегайдар, Әлібек Жұмағазиев, Жасұлан Жақсай, Апта.